Сәлеметсіңдер ме балалар, бұл 2-ші сынып математика пәні 117-ші сабақ 2 амалмен шығарылатын есептер тақырыбы. 1-ші тапсырма. Есепті шығар. Хайуанаттар бағында 4 бұғы, одан 2-і артық елік. Және бұғы мен елік қанша болса, сонша арқар бар. Хайуанаттар бағында неше арқар бар? Ең алдымен еліктің санын анықтаймыз. Ол үшін бұғының санына 2-ні қосамыз. 4 қосу 2 тең 6 болады. Енді арқарды анықтаймыз. Арқардың саны бұғы мен еліктің санына тең. Сонда бұғы 4-еу, елік 6. 4-ке 6-ны қосамыз, 10 болады. Жауабы: хайуанаттар бағында 10 арқар бар. 2-ші тапсырма. Зерттеу. Сызба бойынша есеп құрастыр және оны шығар. Еліктің саны 6, бұғының саны белгісіз, бірақ еліктен 2-і кем. Елік пен бұғы қанша болса, сонша арқар бар. Арқардың саны белгісіз. Ең алдымен бұғының санын анықтаймыз. Ол үшін 6-дан 2-ні азайтамыз. Тең 4 болады. Демек 4 бұғы бар. Ал арқардың санын анықтау үшін елік пен бұғының санын қосамыз. 6 елік қосу 4 бұғы. 6 қосу 4 тең 10 болады. Жауабы: 10 арқар бар. 3-ші тапсырма. Қысқаша жазба бойынша есеп құрастыр және оны шығар. Бұғының саны 4-еу, еліктің саны 6. Бұғы мен елік қанша болса, сонша арқар бар. Және бұғы еліктен нешеуі кем. Осыларды анықтаймыз. Бұғының еліктен нешеуі кем екенін анықтау үшін 6-дан 4-ті азайтамыз. 2 болады. Ал арқардың санын анықтау үшін бұғы мен еліктің санын қосамыз. 4 қосу 6 тең 10 болады. Жауабы: арқардың саны 10, бұғы еліктен 2-і кем. 4-ші тапсырма. Есепті шығар. Хайуанаттар бағындағы тоғанда 20 қаз және одан 7-і артық үйрек жүзіп жүр. Тоғанда барлығы неше құс жүзіп жүр? Ең алдымен үйректің санын анықтаймыз. Оны анықтау үшін 20-ға 7-ні қосамыз. 27 болады. Ал барлығын анықтау үшін қаз бен үйректің санын қосамыз. Қаздың саны 20, қосу үйректің саны 27. Тең 47 болады. Жауабы: тоғанда барлығы 47 құс жүзіп жүр. 5-ші тапсырма. Сызба бойынша есеп құрастыр және оны шығар. Сызбаға қараймыз. 27 үйрек, қаздың саны белгісіз, бірақ үйректен 7-і кем. Барлық құстың санын анықтау керек. Ең алдымен қаздың санын анықтаймыз. Оны анықтау үшін 27-ден 7-ні азайтамыз. 20 болады. Барлық құсты анықтау үшін үйрек пен қаздың санын қосамыз. Үйрек 27, қосу қаз 20. 47 болады. Осылай шығарсақ та болады. Үйректің санына қосамыз қаздың санын. Қаздың саны 27 азайту 7-ге тең. 27 қосу 27-ден 7-ні азайтқанда 20 болады. 27-ге 20-ны қосқанда 47 болады. Жауабы: барлығы 47 құс жүзіп жүр. 6-шы тапсырма. Есепті шығар. Хайуанаттар бағындағы тоғанда 20 аққу жүзіп жүр. Бұл үйректерге қарағанда 4 есе артық. Тоғанда барлығы неше құс жүзіп жүр? Ең алдымен үйректің санын анықтаймыз.
Оны анықтау үшін 20-ны 4-ке бөлеміз. Тең 5 болады. Бұл үйректің саны. Енді барлық құсты анықтау үшін аққу мен үйректің санын қосамыз. Аққудың саны 20, қосу үйректің саны 5. Тең 25 болады. Жауабы: тоғанда барлығы 25 құс жүзіп жүр. 7-ші тапсырма. Амалдарды орында. 8 килограмм көбейту 4, қосу 25 килограмм. Бірінші көбейту амалын орындаймыз. 8-ді 4-ке көбейтеміз, 32 килограмм болады. Оған 25 килограммды қосамыз. 57 килограмм болады. Келесі 2 тәулік 7 сағат қосу 7 тәулік 19 сағат. Тәулікке тәулікті, сағатқа сағатты қосамыз. 2 тәулікке 7 тәулікті қосқанда 9 тәулік болады. 7 сағатқа 19 сағатты қосқанда 26 сағат болады. Бір тәулікте 24 сағат болғандықтан 26 сағатты тәулікке айналдырамыз. Сонда 10 тәулік 26 сағаттан 24 сағатты азайтқанда 2 сағат қалады. 2 сағат деп жазамыз. Сонда 10 тәулік 2 сағат болады. 8-ші тапсырма. Теңдеулерді шеш. Бірінші теңдеу. Күрделі теңдеу жай теңдеуге айналдырамыз. X азайту 35 тең 70-тен 9-ды азайтып аламыз. 61 болады. Енді X-ті табамыз. X тең 61-ге 35-ті қосамыз. X тең 96-ға. X-тің орнына 96-ны қойып, теңдеуді тексереміз. 96 азайту 35. 70 азайту 9. Теңдеудің екі жағы да 61 тең 61-ге. Келесі теңдеуде 100 азайту d-ны жазамыз. Тең 20-ға 30-ды қосып аламыз. 50 болады. D мұндағы белгісіз сан, оны анықтау үшін 100-ден 50-ді азайтамыз. D тең 50-ге. D-ның орнына 50-ді қойып, теңдеуді тексереміз. 100 азайту 50 тең 20 қосу 30. Теңдеудің екі жағы да 50 тең 50-ге. Келесі жай теңдеу. Бірден X-ті таба береміз. X тең 8 бөлу 4. X тең 2-ге. X-тің орнына 2-ні қойып, теңдеуді тексереміз. 2 көбейту 4 тең 8-ге. 8 тең 8-ге. 9-шы тапсырма. Есепті шығар. Хайуанаттар бағында пілдің баласына түске дейін 20 литр су, ал түстен кейін одан 3 литр су кем беріліп отырды. Пілдің баласы күніне барлығы неше литр су ішеді? Ең алдымен түстен кейін ішетін суын анықтаймыз. Оны анықтау үшін 20-дан 3-ті азайтамыз. 17 литр болады. Ал барлығын анықтау үшін түске дейін және түстен кейін ішетін суларын қосамыз. Түске дейін 20 литр, түстен кейін 17 литр. Тең 37 литр болады. Жауабы: пілдің баласы күніне 37 литр су ішеді. Ойлан тап. 10-шы тапсырма. Суреттер бойынша теңдеулер құр. Оларды шеш. Y 15 қосу 8-ден 16 килограммға артық. Ал мұнда X килограмм 34 азайту 16-дан 10 килограммға кем.
теңдеу құрамыз. Сонда y қосу 16 деп аламыз да, тең 15 қосу 8 килограмм болады. Ал екіншісінде кем десе азайтамыз. X азайту 10 тең 34 азайту 16-ға. Теңдеулерді шешеміз. Y қосу 16 тең 15-ке 8-ді қосқанда 23 болады. Y-ті табамыз. Y тең 23-тен 16-ны азайтамыз. Y тең 7-ге. Y-тің орнына 7-ні қойып, теңдеуді тексереміз. 7 қосу 16 тең 15 қосу 8. Теңдеудің екі жағы да 23 тең 23-ке. Келесі X азайту 10-ды жазамыз, тең 34-тен 16-ны азайтамыз. 18 болады. X-ті табамыз. X тең 18 қосу 10. X тең 28-ге. X-тің орнына 28-ді қойып, теңдеуді тексереміз. 28 азайту 10 тең 34 азайту 16. Теңдеудің екі жағы да 18 тең 18-ге. Балалар, осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Сабақ түсінікті болса, міндетті түрде осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп алуды ұмытпаңдар. Келесі сабақтарда кездескенше.